шарбақты ауданының атауының шығуы шарбақ шарбақтының іші деген сияқты атаудан шыққан кеңес үкіметі кездерінде бұл атауға өзгеріс түсіп шербактинский деп атаған қазіргі кезеңде шарбақты ауыл деп аталып жүр осы ауданнан шыққан тарихи тұлғалардың бірі беген би он ғасырларда сейтен болысы Павладар уезінің құрамына кірген болған сейтен болысының билерінің бірі болған беген бидің билік айтқан бір түсі тобықты менен қаракесектің арасындағы жер дауы болған кезде ара ағайын шақырған екен бегенді бүгінгі күні бесқарағай ауданы беген ауылының атауы содан байланысты қалған дейді қарағайлы елінен шарбақтыдан беген барып тобықты мен қаракесектің арасындағы араздықты жойып әділ билігін айтқаннан кейін сол жерді беген ауыл деп атап кеткен деп айтады бүгінгі күні зираты шарбақты ауданына қарасты есілбай ауылының шығыс жағында орналасқан